Мемлекеттік тілдегі сауатсыздық азаюда. Бүгінде халық көптеп жүретін сказка сауда үйі аталған ескертуге аз уақыт ішінде мән беріп олқылықтың орнын толтырды. Бұл қала әкімдігі жанынан құрылған мемлекеттік тіл саясатын жетілдіру тобы жұмысының нәтижесі болып отыр. 2020 жылдың 4-90-ында біз осы көрнек ақпаратты тіл заңнамасына сәйкестендіру бойынша арнайы құрылған жұмыс тобының кезекті рейд жұмыстары жүргізілген болатын. Рейд барысында қаламыздағы сәуле сауда орталығы, одан кейін сказка, богатырский сауда үйлері қамтылды. Және де бұл кезде бірінші кезекте сауда үйлерінің әкімшіліктерімен жұмыс жүргізілді. Одан кейін тіл туралы заң ұсынылып таныстырылды. Және мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің тарапынан әдістемелік көмек көрсетілді. Жұмыс тобының айтқан әрбір ескертуін бақылауға алған сауда үйінің әкімшілігі ұсақ түйек жарнамалық мәтіндердің өзін толығымен айна қатесіз қазақшалаған. Сондай ақ олардың барлығы заңға негізделіп түзетілген. Сказка сауда үйіне қатысты қателіктер болды. Әкімшілігі оны өздеріне дұрыс оң қабылдап, жұмыс жүргізіп, екі жақты жұмыс жүргізіп, соның нәтижесінде қазіргі таңда сказка сауда үйінің бірінші екінші қабаттарын толық қазақшалап аударды. Жалпы ережеге сәйкес тіл саясатын жетілдіру тобы қателіктер орын алғанын көрсе, сауда нысанының әкімшілігіне бар қатені жоюға бір ай мерзімінде уақыт береді. Одан кейін әкімшілік жауапқа тартады. Десе де, екібастұздық кәсіпкерлер бұл деңгейге дейін жеткізбейтін көрінеді. Біз осы қаламыздағы барлық шағын және орта бизнес өкілдеріне ескерту жасап, бізге ескерту жасағымыз келеді және де алдағы уақытта, мысалы, бізге ол кісілер хабарласып, өздерінің жағдайларын айтатын болса, біз ол кісілерге әдістемелік көмек көрсетіп, бірге жұмысты атқарар едік. Жұмыс тобы биылғы жылы әлі тексеріс жұмыстарын бастаған жоқ. Ол келер ақпан айына жоспарланып отыр. Егер сіз аудармасы мен қатесінен көз сүрінген жарнамалық немесе көрнек ақпараттарды көрсеңіз, бірден мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне хабарласуыңызға болады.